Жорға, бері қара, жорға. Группаға жіберіп жатырмын. Жаңбыр жауып кетті бізде. Жолдан такси тосайық деп. Ақын Сара деген ауылға. Ауылдың көрінісін бір жіберіп қояйыншы. Жаңбыр жауып бастады. Мына жағымыз Қапал, мына жағымыз жетеді ауыл әйтеуір. Ақ ешкі, Ақын Сара, көк ешкі, анау мынау ұсақ 4-5 ауыл бар. А? Сондай шығар. Джеки Чанның бұқаларын алып келдік екінші мәртесін. Біріншісін алып қойғанбыз. Міне, бірінші Джеки Чан, екінші Джеки Чан, үшінші Джеки Чан. Мынаның белі сынық, ат секілді ма, қалай? Ой, түгел бұзау кезінде подсос болған екен, асау. Тебет, сүзет, зайка, майка, бойка дегендер екен түгел. Теуіп өлтірме, бойка. Түгел бойка. Бізде соқыр тұман, ештеңе көрінбейді айнала. Бір 20 демей ақ қояйын, бір 50 метрден кейін дым көрінбейді ғой. Соқыр тұман болып отыр. Жігіттер, мынаны байлап тастасам қайтеді? Мынау әдістесіп жатты, күніге астынан шығып кетеді, далаға шығып кетеді, жоғалып кететін секілді. Осыны байлап қояйын деп отырмын, бұйыртса. Осыны қоссам, бесеуін байлаймын. Ал, жігіттер, бұйыртса, ивермегін салып, ішкі құртын салып тастадық. Бұлармен алысып біз де шаршадық, бұлар да шаршады. Ең үлкен жаңалық: тап таза откормға кірдік. Бүгіннен бастап енді құрты жоқ болса, откорм деген осы ғой. Алдында дайындық қой енді тұрған. Бүгіннен бастап таза откорм бұйыртса. Мына үлкендерін кіргізейін дегенмін ғой, мына секілдерді. Ойласам, тағы бір ай тұрсын дедім да. Тағы біраз, бір ай тұрып, бойы өсіп алсын деп. Мына секілді дәулерді. Дәуейіп қапты енді. Шамалы жаңа алысқанда көрдік, күйлері кіріп, көрін болып қапты. Тек қоясың өзіңді өзің жұбатып. Болды, бір айдан соң кіреді біраз. Бір айдан соң мынау, анау жатқан, мынау, үшеу, төртеу. Қан құйып беретін қасқа бар, анау біреу. Сол бесеуін кіргізейін дегенмін, Алла қаласа. Мел төгіп қойдым, рас, мел. Мына жақтағылар онша жеп жатқан жоқ. Мына жақтағылар біраз жеді. Су алдында, мел алдында, арғы басында тұзы бар, ортасында жемі бар дегендей. Құртсыздандырды, енді таза откорм болды. Бүгіннен бастап уақыт сағат кетті бұйыртса. Неше күнде шығады, неше айда шығады, көреміз, нәтижесін күтеміз. Неше айда шығаруға болады дегендерді. Ой, жаным, дір дір етеді ғой мынау. Осында туған ба, не? Тоңып қапты. Не бұзау мынау? Еркек ұрғашы ма? Ұрғашы екен. Ал, жүре ғой. Жүре ғой. Жүре аласың ба? Қатынның туылған күнде сиыр туып қапты, сонымен қалжыңдап отырмын. Әйелдің туылған күніне туылды ғой бұл. Дір дір етеді ғой.